Менин аты жөнүм Алтайев Нурлубай Анорбек улу болот. Мен Астана каласы Райымбек Батыр атындагы 50-чү Казгарыш мектеп лицейинде тарых пени мугалими болуп кызмет аткарамын. А бүгүнкү козгойтун такырыбыбыз Сыздык Султан Кенесары улу. Сыздык Султан дегенimiz ким? Неге тарихта көп айтылмайды? Сыздык Султан Кенесары ханның улдарының бірі болып келеді. Кенесары ханды өздеріңіз білесіздер. 1837 және 1847 жылдар аралығында орыс үкіметіне қарсы күрескен, одан кейін қырғыз жеріне барып, қырғыз манаптарының қолынан қаза тапқан қазақтың соңғы хандарының бірі. Енді әке жолын жалғастырушы Сыздық Султан 1837 жылы дүниеге келген. 1913 жылы оңтүстік Қазақстан аумағында дүниеден қайтты. Сыздық Султан әке жолын біраз уақыт қууды армандайды. Алғашқы уақыттарда іс-әрекеттері сәтсіз болады. Өгізде жас болатын. Кейін 1860 жылдары аяғы тоқымға тигеннен кейін ол үлкен істер атқара бастады. Қоқан ханның қызметінде болады. Пансат дейді. Пансат дегеніміз ол 500 әскерге сардар бергі қызметін атқарған. Сыздық Султан туралы тағы бір айтылатын дерек, Жамбыл Жабаевпен бірге ол қырғыз еліне үлкен бір тойға барған екен. Кейін сол тойда Жамбыл атамыз айтыста барлығын жеңіп, үлкен сыйақыға ие болады. Бір үйір жылқы. Кейін отырған кезде Сыздық Султан сұрайды қырғыз манаптарынан: менің әкемнен қалған мұра бар ма деп. Сонымен қырғыз манаптар айтады: иә, бар еді деп. Сонымен Кенесары ханның ер тұрманын алып кеп береді. Сон алып келгеннен кейін Сыздық Султан алады да оны қылышпен шауып тастайды. Сөйтіп ішінен алтын шығарады. Сол кезде Сыздық Султанның айтқаны: әкемнің басын алуды білгенмен ішіндегі ер тұрманның ішіндегі алтынды алуды білмепсіңдер деп. Бұл оқиға енді Жамбыл Жабаевтың өз аузынан естілген деп біраз біршама деректер бар осы туралы. Енді Сыздық Султан өзінің күрес жолын 1864 жылдар бастады. 1864 жылы Қоқан ханы оны Созақ қаласын әкім етіп тағайындайды. Және сол уақыттарда Ресей үкіметі Түркістан аумағына, оңтүстік Қазақстан аумағына шабуылды бастаған болатын. Және Сыздық Султанның қызметі орыс патшаларына қарсы күреспен басталды. Ең алғашқы ерліктер деп есептесек те болады. Түркістан қаласына генерал Веревкин бастаған шабуылды тойтаруға көмектеседі. Түркістан қаласын орыс әскерлері қоршап, біраз уақыт қаланы ала алмай тұрған болатын. Және қаланың түбінен үлкен ор қазып, түбіне үлкен оқ дәрілерді қою арқылы қаланың бір қабырғасын жарып жіберуді жоспарлаған екен. Бірақ қаладағы басқарушылар, әкімдер сыртқа шығып күресуге бата алмай, қалада қорғанып қала береді. Сыздық Султан осыны пайдаланады да орыс әскерлерін кері шегіндіруге әрекет жасайды. Және оның әрекеті өте сәтті болады. Біраз уақытқа орыс әскерлері кері шегінеді. Кейін бірақ қала әкімі Сыздық Султанға бағынбай, орыстарға Түркістан қаласын береді. Кейін одан Түркістан қаласынан кейін Шымкент қаласына қарата бағыт алады. Бұл қаланы генерал Чернаев басқарған орыс әскерлері басып алуға әрекеттеніп жатқан болатын. Бұл жерде де Сыздық Султан үлкен ерлік көрсетеді. Нәтижесінде Чернаев әскері кері қайтады. Тарихтың бір қызық дүниесі бар осы жерде. Абылай ханның екі шөбересі соғыстың екі бағытында да болады. Біріншісі ол аты мәлім Шоқан Уәлихан болатын. Ол Чернаев экспедициясының құрамында болды. Ал екінші Қоқан хандығының құрамында шайқасқан ол бізде Сыздық Султан Кенесарыұлы. Шоқан Уәлихановты білесіздер, ол Қашқар еліне саяхат жасаған болатын, астыртын тыңшы болып, Әлімбай деген атты есімді алып, және ол сол жерден өте үлкен мәліметтерді алып,
kaçıp ketken bolatın. Eğer ol jerde onun tınışı bolup jürgendigin bilgende tere qaytpas edi. Al bırak Sızık Sultan sol da Kaşkar'a baradı. Bırak Kaşkar'a o Kaşkarlıktar onu batır retinde kabıldap tipti Kaşkar bileuşisi Jakıtbek oğan Kaşkar kalasının asker bası etti tağayındagan bolatın. Endi әңгімемізді жалғастырсак, Қоқан хандығынан біраз Қоқан хандығы біраз уақыт орыстарға қарсы күрес жүргізді. Кейін Қоқан әскерлері артқа шегіне бастады. Ташкент тіпті Қоқан қаласын өз еліне шегініп кетті. Алғашқы уақытта Сыздық Султан Шымкентті басып алды, біраз тойтарғаннан кейін 3 айдан кейін Чернаев әскері қайтадан Шымкентті басып алады. Дәл осы уақытта Әлімқұл молдаға Қоқан басшысы Әлімқұл молдаға Сыздық Султан айтады, біз Түркістанда әскер аз, сол Түркістанды қайтып басып алуымыз керек дейді. Түркістанға олар мынау Ташкент арқылы, Арыс аумағы арқылы, қазіргі таңда картадан көруге болады, Арыс аумағы арқылы астыртын жетіп барады, Түркістан қаласына шабуыл жасайды. Бірінші Иқан деген ауылға жетеді, қазіргі таңда да Иқан ауылы бар. Сол Иқан ауылында өте үлкен 19-шы ғасырдағы орыс әскерлерінің ең үлкен бір жеңілісі деп айтуға болады. Сол Иқан шайқасы деп аталады. Ол Иқан шайқасын Ресей империясы кезінде өте үлкен орыстардың бір ерлігі деп те санайды. Неге? Өйткені саны өте көп. Қоқан әскерлеріне қарсы небәрі 200 орыс қазак әскерлері күрескен болатын. Иқан шайқасы бізде әлі толық зерттелмеген, зерттеуді талап ететін шайқастардың бірі. Иқан ауылына келіп орналасқан Қоқан әскерлеріне Түркістаннан 200 Серовтың отряды келе жатқандығын естиді. Сөйтіп 200 отрядқа шабуыл жасауды ұйғарады Әлімқұл молда екеуі. 200 отрядқа шабуыл жасаған кезде 200 атты әскерге олар біраз уақыт оны ала алмайды. Саны қоқандықтарын шамамен 10 мыңдай деп келеді деректерде, бірақ жеңе алмайды. Сол уақытта Түркістан қаласынан тағы да 300 атты әскер шықты деген хабар келеді. Оны естіген Сыздық Султан Әлімқұл молдаға айтып, мен 300 әскерді алданда тұрамын, сіз ана 200 әскерді осы жерде жеңіңіз деп тапсырма береді де өзі 300 атты әскерін алдынан шығады. 300 атты әскерін алдынан шығып олардың жолын бөгіп біраз уақыт кейін кері шегінетін уақытта ол Иқанға қарай емес Түркістанға қарата жылжиды. Соны байқаған 300 атты әскер олардың арттарынан ереді. Неге? Өйткені олар Түркістан қаласын басып алған екен деп ойлайды. Бұл да бір өте үлкен әскери тактика болатын. Түркістан қаласына қарай беттейді де, оған қалаға кірмей, қайтадан түнделетіп астыртын Иқан ауылына жетеді. Иқан ауылына барса, Әлімқұл молда әлі де 200 атты әскерді жеңе алмаған екен. Кейін оны қалай жеңу туралы ақылдаса бастайды. Сол кезінде Сыздық Султан нанды кеңес береді. Кенесары ханның да білесіздер, айлакерлігі болды, тапқырлығы болды, өте үлкен әскери тактик болатын. Ол өзін Сыздық Султан әскерлеріне мынандай тапсырма береді. Қамысты орып, соны буып, соны буылған қамысты қалқан етіп, жер бауырлап, жақындап жетуге болады деді. Бұл сол кезінде қолданылған әскери тактикалардың бірі болатын, өте шебер қолданылған. Және сол шайқаста Қоқан әскерлері өте үлкен жеңіске жеткен жоқ. Шамамен орыс әскерлерінде 113-100-ден аса адам қаза тапса, ал Қоқан әскерлерінде кейбір деректерде 500-ге, кейбір деректерде 1000-ға жуық әскер шахит болған болатын. Қоқан әскерлері жеңіске жете алмай қайтадан кері шегінеді. Бірінші кезекте Ресей әскерлері Қоқан хандығын басып алады. Қоқан хандығын басып алғаннан кейін Сыздық Султан енді Бұхар әмірлігіне жүгінуге тұра келеді. Бұхар әмірі бастапқы уақытта Сыздық Султанға үлкен сенім білдіргенмен, бірақ астыртында сенімсіздігінде білдіріп отырған болатын. Неге? Өйткені ертеңгі күні билікке қазақ, оның үстіне өзінің кектігі бар қазақ азаматы билікке отырып қала ма деген бір іштерінде бармақтарын бүгіп отырған болатын. Нәтижесінде Бұхар хандығы да, Қоқан хандығы да
жеңіліске ұшырады. Одан кейін 1873 жылы Хиуа хандығы да тізе бүгуге мәжбүр болды. Енді Орта Азияда күресетін шамасы қалмаған Сыздық Султан ол өзінің бағытын Қашқарға қарата бұрады. Қашқар, білесіздер, Қазақстанның шығыс бөлігінде орналасқан. Сол Қашқар территориясына барған кезде Қашқар билеушісі Жақыпбек оны өте үлкен салтанатпен қарсы алады. Оны қаланың әкімі Сардарбегі етіп тағайындайды. Сардарбек болған Сыздық Султан біраз уақыт сол жерде қызмет етіп, бірақ ол жерде де ұзақ тұрақтай алмайды. Неге? Цин империясы Қашқарияға шабуыл жасап, ол қаланында талқанда бағындырады да, Сыздық Султанның елге қайтудан басқа амалы қалмайды. Елге келгеннен кейін ол өзінің бауыры Ахмет Кенесарин, ол кезінде Ресей мемлекет үшін қызмет етіп жатқан болатын, сол Ахмет Кенесаринге барып хат жазады. Хатында орыс мемлекеті, орыс билігі өзіні бодан етіп қабылдауды сұрап хат жазады. Орыс билігі әрине оны қабылдайды. Нәтижесінде өмірінің соңына дейін қазіргі таңдағы Түркістан облысында Созақ ауданы территориясында өмір сүрген деген деректер бар, және сол аумақта оның ұрпақтары әлі де тұрады. Сыздық Султанның 1910 жылы қайтыс болды, бірақ нақты қай жерде жерленген туралы деректер өте бір көмескі болып келеді. Сыздық Султан мәйіті Сыздық Султанның қабірін таптық дегенде бір-екі деректер шыққан, бірақ әлі олар нақтыланған жоқ. Сыздық Султан неге тарихи маңызы бар тұлға қазақ үшін? Біле білсеңіздер, қазақ тарихында Сыздық Султан сияқты соңына дейін күрескен батырларымыз жеткілікті 19-шы ғасырлы. Жанқожа Нұрмұхамбетұлы, ол Есет Көтібарұлы, ол Жоламан Тіленшіұлы, ол Исатай Менмахамбет, ол Сырым Датұлы сияқты. Және солармен бір қатарда тұрған тұлғалардың бірі ол Сыздық Султан Кенесарыұлы. Бірақ қазіргі уақытта бұл тарихи тұлға көп еленбей келе жатыр. Ешқандай қазақстандық мектептердің бірде бірінде аты берілмеген. Тіпті мынау ерлік көрсеткен Иқан ауылында ескерткішін орнатса болады деп шымкенттік тарихшы Өмір Шыныбекұлы да біраз мәселе көтеріп жүр. Осы мәселе бойынша неге осында тарихи тұлғаларымызды біз көтермеске? Әке жолынан таймай, өзінің күш-қуаты сарқылғанша күрес жүргізген Сыздық Султан туралы деректеріміз әлі де молайып отыр тиіс. Тағы да бір деректі айта кетейін. Сыздық Султан туралы деректерді біз енді Түркия мемлекетінен де іздеуіміз керек екен. Неге? Өйткені 19-шы ғасырда шыққан Уақыт деген сияқты бірнеше тағы басқа газеттерде, османдық газеттерде осы Орта Азиядағы болып жатқан саяси жағдайлар баяндалған екен. Оның ішінде Кенесары көтерілісі бар, оның ішінде мынау Қоқан, Хиуа, Бұхар хандықтарының орыстарға қарсы күресі, ол соның барлығы ақпарат ретінде берілген дейді. Оны ол үшін ол ақпараттарды алып көруіміз керек. Неге? Өйткені біраз уақыт, біраз деректерде табылуы мүмкін. Сыздық Султан 1882 жылы елге оралғаннан кейін ол Арыс өзенінің бойында орналасқан Қарабұлақ ауылындағы Қан Қорған деген Ахметтің қонысына келіп қоныстанады. Сол жерде патша үкіметі оған зейнетақы тағайындайды өмір бойығы, және Сыздық Султан сол жерде өмір бойы бес уақыт намазын қаза қылмай оқып бейбіт ғұмыр кешуге тырысады. Енді Сыздық Султанды даланың генералы, даланың қолбасшысы, көшбасшысы деп айтуға болады. Оның әскери шеберлігі, тактикасы Орталық Азияда бір жаңалық әкелген дүниеде болды. Біраз неге? Өйткені ол көп жағдайда тиіп қашып соғыс жүргізіп отырды. Әсіресе мынау барлау шыларын өте жақсы мұқият пайдаланды. Ол көп әскермен емес, көбіне қасына 200-300 сарбазбен шабуылдау арқылы өте үлкен жеңістерге жетіп отырған. Тұтқиылдан шабуыл жасау арқылы көптеген шайқастарда ол жалы да оралып отырған болатын.
ең алғашқы шайқасы 1800 айттық қой, 1860 жылы басталған. Ол кезеңде негізі Кенесарыдан қалған 8 ұл болса, соның біразы Ахмет Тайшық дегендер Ресей империясының билігін мойындаса, ал Сыздық Ресей империясына қарама-қарсы күресін тоқтатқан емес. Сыздық Султан туралы тағы да қоса кететін дерек, ол жаңа айтып өткен Жамбыл Жабаевтармен замандас болған, білесіздер, және Жамбыл Жабаев біраз уақыт ол Сыздықтың ерлігін жырлап өткен деген де деректер бар. Одан кейін Сыздықты Кенесарының туған інісі Наурызбай батырмен де теңейді. Наурызбай да осы Кенесарының соңғы шайқасында Кенесары хан қоршауда қалған кезде Наурызбай да ағамды құтқарам деп сол шайқасқа кіріп өзінің басын ажалға тіккен болатын. Және Сыздық Султан туралы ең алғашқы дерек жазған, кітап ретінде жазған ол Ахмет Кенесарыұлы Насап Наме Атсыдық деген кітабы бар. Сыздық Султан өмірі туралы ол орыс тіліне және қазақ тіліне аударылған. Сыздық Султан туралы Ілияс Есенберлиннің Қаһар атты еңбегінде Сыздық Султан өгізі бала кезіндегі өжеттілігін көрсетеді, сипаттап берген көркем әдебиетте ондағы батылдығын. Кенесары өзінің баласын сынамақ болып кішкентай далада жүрген кезде мынандай топыраққа барып өзінің қанжарын қадап қояды да көтеріп жүзін жоғары қаратып, және бірақ топырақпен жауып қояды, және соған Сыздыққа бұйрық береді қанжарға қарата құла деп. Бірақ жатқыз қойған болатын. Сыздық Султан кішкентек кезінде өзінде өжеттілігімен сол қанжарға жатады қорықпай. Соны көрген қасындағы адамдар тамаша қалған, және соның ерлігі кейін ер жеткен кезде мынау ел үшін қызмет үшін өте үлкен септігін тигізді. Сонымен бүгінгі тақырыпты қорытындыласақ, Сыздық Султан қазақ тарихындағы ойып орын алар үлкен тұлғалардың бірі. Алдағы уақыттарда да көптеген деректер табылып, әлі де болса Сыздық Султан тақырыбы көп зерттелетініне сенімдіміз, және біздің қазақ тарихынан елеулі үлес қосқан азаматтарымыз баршылық, солардың да еңбектері еленері анық. Мынау Иқан шайқасы туралы әлі де зерттелінетін тұстары бар. Ол Ресей деректерінде бір бөлек, мынау біздің шығыс деректерінде бір бөлек болып келеді. Ресейліктер көп жағдайда бұл шайқасты мойындағысы келмейді. Осы турасында көптеген зерттеулер жүргізуді қажет етеді. Көкжал, даланың көкжалы атанған Сыздық Султан осылай өмірін ат үстінде өткізіп, Қоқан басқыншыларына, Ресей үкіметіне қарсы күресіп, халқына адал қызмет ете білген азаматтардың бірі.